Әлеуметтік желінің дәуірі жүріп тұрған бұл уақытта челлендж деген ұғым баршаның назарын аударғаны рас. Жыл сайын, тіпті ай сайын ғаламторда әртүрлі челлендждер пайда болды. Көбіне мұндай науқанды ғаламтор жұлдыздары бастап, оның әрекетін әрі қарай оқырмандары қайталайды. Мәселен, 2014 жылы күллі әлемге тараған Ice Bucket Challenge естеріңізде болар. Челленджге қатысып, үстіне суық су құйынғандардың ішінде Марк Цукерберг, Билл Гейтс, Стивен Спилберг, Микки Рурк, Леди Гага және Бритни Спирс сынды әлем жұлдыздары бар. Кеш болса да, бұл челленджге бізде ат салыстық. Дәл осы челленджді менің өзімнің таңғы хабардағы әріптестеріне жолдаймын. Менен қабыл алыңыздар. Сіздерденді дәл осында челлендждің жалғасын күтемін. Ал көшедегі қауіпті биге айналған бұл флешмоб өткен жылдың басында әлем халқының назарынан тыс қалмады. Ең бастысы көліктен қалып қоймай, апатқа ұшырамай билеу. Әлеуметтік желілерде Kiki Challenge деген хэштегпен 2 миллион 300 мың видео жүктелген. Солардың қатарында қазақстандық танымал жұлдыздар да кездеседі. АКШ, Испания, Канада секілді бірқатар елде жол көлік оқиғасына себеп болып, жол полициясы қызметкерлерін алаңдатқан флешмобты бастаған бейнеролик 6 миллион қаралым жинап, челленджге Уилл Смит, Сиара секілді өнер жұлдыздары атсалысты. Кезек маған да жеткен сияқты. Бірі көшеде билеп жайғана көңіл көтеруді мұрат етсе, енді бірі табиғатты қорғауға ат салысуда. Трештоп деген хэштегпен басталған жаңа сайыстың шарты да қарапайым. Қатысушы ластанған жерді қоқыстан тазартып, нәтижесін әлеуметтік желіге жүктейді. Қоғамда экологиялық мәдениетті қалыптастыруға шақырған челленджден біз де қалыс қалмадық. Ал жуырда Bottle Cup Challenge деп аталған флешмоб ғарыштық жылдамдықпен тарап, бірнеше күннің ішінде миллиондаған қаралым жинады. Әлеуметтік желіге Елена Тигр деген атпен тіркелген каратэші қыз 24 маусым күні алғашқылардың бірі боп челленджді бастайды. Әрине, бұл сайыста жұлдыздарсыз өткен жоқ. Голливуд жұлдызы Джейсон Стейтемнің бейнеролигі 11 миллион қаралым жинаған. Бөтелкені ашудың мұндай тәсілі UFC чемпионы Конор Макгрегор мен ресейлік әртіс Тимотидің де көңілінен шыққан сияқты. Бұл челленджде еліміздің өнер адамдары арасынан Асылхан Төлепов, Ернар Айдар мен Арман Қоңырбаевтар да оқырмандарына өздерінің акробатикалық қабілеттерін көрсетті. Бұл әлеуметтік желіде кең тараған науқандардың бір қатары ғана. Елімізде де осындай челленджер бастап, батырлар жырын, Абайдың өлеңдерін жатқа оқығандар болды. Оқырмандарды жұдырықтай жұмылдыратын мұндай челленджер тек көңіл көтеріп қана қоймай, қоғамға пайдасын тигізер бастамалар болса игі.